Армысыздар көрермен бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында көктемгі су тасқына дайындық басталып кетті. Төтенше жағдайлар департаменті мен әкімдік мамандары қауіпті жерлерді бақылауға алды. Өңірімізде көк жөтел ауруы тарала бастады. Қазір ауруханада 6 бала ем қабылдауда. Оның біреуі жан сақтау бөлімінде жатыр. Азия чемпионатының қарағандылық жеңімпаздары марапатталды. Жарысқа 45 ел спортшылар қатысқан. Жерлестеріміз отанға бірнеше жүлделі медальдармен оралды. Қарағанды облысында көктемгі су тасқынына дайындық басталып кетті. Бүгінде өңір аумағының 95% қар астында. Барлық өзендер мен су қоймалары қысқы режимде. Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев қауіпті деген учаскелерді өзі тексеріп қайтты. Бірінші кезекте жергілікті билік Бұқаржырау ауданы Ғабиден Мұстафин кентіне, Садовый және Чкалова ауылдары сондай-ақ Мырза станциясына барды. Бүгінде елді мекендердің құбырлары мен аумақтарын қардан тазарту, инертті материал дайындау жұмыстары жалғасуда. Сондай-ақ өзен арналарының бойында орналасқан ауылды жерлер маңындағы қорғаныш біліктері мен габиондардың жай-күйі ерекше бақылауға алынған. Қазіргі кезде облыс аумағындағы қар мен жабылуы 95% құрап отыр. 20 наурыздан бастап біз тікұшақпен анықтайтын боламыз елді мекендердің басын. Ауда енді Ақтоғай ар жағында Нұра ауданының басындағы шет ауданын аралайтын боламыз. Жалпы қазіргі кезде жағдай тұрақты деп айтуға болады. Әлі өзендер қысқы режимде. Бірақ осы мына процестер, жаңағы су тасу процестері осы 25-і мүмкін осы наурыздың 20-сынан бастап басталады облыс бойынша. Осы аптаның соңына дейін автожолдардың учаскелеріндегі барлық құбырларды су өткізу құрылыстарын көпірлерді тазалау міндеті тұр. Сондай облыс әкімі Нұра өзенінің арнасын Ертіс Қарағанды каналынан Қарағанды Павлодар жолындағы автожол көпіріне дейін тексерді. Қызыларда Павлодар жолындағы Нұра өзенінің санациясын жүргіздік 2,4 километр. Осы жасалған жұмыстар біздің су тасқынын алдын алады деген сенімдеміз. Сонымен қатар бізде облыста Нұра өзенінің Байтуған мен Шахтеров ауылды мекенінің ортасында санациялық жұмыстар жүргізді. Өзендердің арнасын тазалап, үлкейтіп, тереңдетіп жұмыстар жүргізілді. Сонымен қатар бізде Самарқанд су қоймасы бар. Су қоймасынан бастап өзен Нұра өзенінің санациялық жұмыстар жүргізді. Ол Садовый елді мекені, Гагарин елді мекені, Тасуват, Майоровка елді мекендерінде осы жұмыстар атқарылды. Бұл жұмыстар бізде жалғастырылатын болады. Биыл мысалы бізде Тоқыраудың өзенінің санациялығы бойынша жоба жасалынып жатыр. Жоба биыл бітіп жатса, Тоқыраудың өзенінде санациялық жұмыстарын бастайтын боламыз. Ермағанбет Бөлекбаев іссапар барысында Ғабиден Мұстафин кентінде көпірді қайта құруды да қарады. Гидротехникалық құрылыс облыстық маңызы бар Қарағанды Теміртау Токаревка автожолында орналасқан. Бұл көпірдің салынуын тұрғындар көптен бері күтті. Ол шамамен 30 метрге ұзынырақ және 2 метрден жоғары болады. Аймақ басшысы мердігерге барлық жұмыстар мерзімде аяқталу керектігін ескертті. Айта кеткен жөн, алдағы күндері облыс әкімі Абай, Асакаров және Қарқаралы аудандарын аралауды жоспарлап отыр. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді қоғамдық көлікпен жүрушілер 100 тенге төлейтін болады. Қазіргі күні жолақы 80 тенгені құрап отыр. Өңірде облыс орталығы мен спутниктік қалалар арасында автобус маршруттарына тарифтерді қайта қарау ұсынылды. Сапар құнының өзгеруін мәслихат депутаттары 13-ші кезектен тыс сессияда бекітті. Жолақыны электрондық төлем кезінде 80-нен 100 теңгеге дейін, ал қолма-қол төлемде 200 теңгеге дейін өсіру көзделген. Қалааралық маршруттардағы тарифтерді қайта қарау бюджетке түсетін жүктеме мен шығындарды азайту мақсатында ұсынылып отыр. Бұл ретте жол жүру құнының өсуіне қарамастан ұсынылатын тариф оңай жүйесі енгізілгенге дейін бұрын қолданыста болған тарифтерден аспайтын атап өткен жөн. Тек Саран қаласы бойынша айырмашылық 5 теңгені құрайды. Сондай-ақ автопарктер жүргізушілердің жалақысын 2,5 есе, яғни 400-450 мың теңгеге дейін арттырмақ.
Бұдан бөлек өңірде 400 жаңа автобус сатып алынды. Бұл бағыттағы жұмыс әрі қарай да жалғасын табат. Мәселен, Қарағанды-Теміртау арасында қатынайтын 107 бағыт бойынша шағым көп түскен. Жолаушыларға қызмет көрсетуді жақсарту үшін автобустар саны 10-нан 16-ға дейін өсті. Сонымен қатар Майқұдық, Пришахтинск және Теміртау арасында 100-ші маршрут қайта жанданды. Жалпы тәулігіне 320 мыңнан астам адам сапар жасайды, оның ішінде 35 мыңы облыс орталығы мен спутниктік қалалар арасында қатынайды. Мамандар электрондық төлемді енгізу жолаушылар ағының ашықтығын қамтамасыз еткен айтады. Бүгінгі күні қолма-қол ақшасыз төлемнің үлесі 96-98% құрап отырған көрінеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы белсенді ұзақ өмір сүру орталықтарының бірінде қайырымдылық күніне орай үлкен іс-шара өтті. Оны Қарағанды сервис және тамақтандыру мен Тәттімбет атындағы өнер колледжінің еріктілері ұйымдастырды. Мерекелік көңіл-күй сыйлаған жиында концерттік бағдарлама мен ұлттық тағам түрлері ұсынылды. Қарттарын қадірлеген ел ардақты. Қарағанды облысының белсенді ұзақ өмір сүру орталығында қарттар үшін мағыналы әрі мәнді кеш өтті. Наурыз мерекесі қарсаңында өнерлі өрендеріміз мерекелік бағдарлама дайырлап, өз қолдарымен жасаған тағамдар ұсынған. Бүгінгі қайырымдық акциясының басты мақсаты біздің ата әжелерімізге қуаныш, көтеріңкі көңіл-күй сыйлау. Біз бүгін ата әжелерімізге біздің студенттердің қолынан шыққан кондитерлік өнімдерді ұсындық. Студенттер оны ерекше ықыласпен дайындады. Бүгін біз Тәттімбет атындағы өнер колледжімен бірлесіп, осындай ата әжелерімізге көтеріңкі көңіл-күй сыйлап, әннен шашу сыйлап, сондай мақсатпен келдік. Бағдарламада күмбірлеген күй, әуелеген ән де болды. Сонымен қатар скрипка аспабынан үн шырқалды. Өнерлерімен тәнті еткен өнерпаздар жасөспірімдер. Адам жүрегін шаттыққа бөлеу үшін ересек болу міндетті емес, тек жақсылыққа ізеттілік пен құрметке ұмтылу керек. Наурыз мерекесінің қарсаңында біз қарттар үйінде мерекелік концертімізді өткізіп жатырмыз. Бүгін бізде домбырамен ән салу, аққу және де струнный инструменты бөлімдерінің студенттері өнерін көрсетті. Концерт бағдарламаға 6 балы өте жоғары деңгейде қатысты. Қонақ ретінде келсек те, осындай концертіміз ата әжелерге ұнады деп ойлаймын. Мерекелік көңіл күй сыйлаған іс-шара қазыналы қарттарымыздың көңілінен шықты. Қарағанды сервис және тамақтандыру мен Тәттімбет атындағы өнер колледжі студенттері барын салды. Ардагерлер көздеріне жас алған сәттері де болды. Олар ұжымға, еріктілерге өз ризашылықтарын жаудырды. Очень понравилось. Молодые, красивые, талантливые. Маған өте ұнады. Жас болса да өте талантты бишілер, домбырашылар. Бағдарламаны жоғары деңгейде ұйымдастырған. Көзімізге жасалардай болдық. Бишілер де аққудай мың бұрал өнер көрсетті. Бізге тағы 20 жыл қосып бергендей жасарып қалдық. Ескінің өзін, көненің көзін көрген асыл қарттарымыз қай уақытта да бағалы болмақ. Оларды құрметтеп, үлгі алу келер ұрпақтың міндеті дейді іс-шара ұйымдастырушылары. Жүздеріне күлкі ұялатып, көңілдерін шуаққа бөлеген еріктілер де осы мақсатты көздеген. Жанна Біржанқызы, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде көк жөтел ауруы тарала бастады. Жыл басынан бері облыста осы дертке шалдыққан 50-ге жуық адам анықталды. Қазір ауруханада 6 бала емделуде. Олардың бірі ауыр халде жан сақтау бөлімінде жатыр. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бибігүл Төлегенова брифингте мәлімдеді. Қарағанды облысында көкжетел ошағы тіркелуде. Осы үш айда 48 адам анықталды. Көбінесе аталмыш дертпен балалар ауырып жатыр. Олардың 90% екпе алмағандар. Көкжетел бұл өткір бактериялық қауіпті инфекция. Ауа тамшылар арқылы берілетін тыныс алу жолдарының жұқпалы ауруы болып табылады. Көкжетел жіті бактериялық инфекция жоғары тыныс алу жолдарындағы қатаралдық құбылыстармен және ұстама тәрізді спазматикалық жөтелмен қоса жүреді. Әсіресе ерте жастағы балалар үшін қауіпті. Көк жетелдің асқыны ол пневмония, мидың зақымдануы, тыныс алудың тоқтауы, инфекция жөтелгенде немесе түшкергенде ауамен жүреді. Науқас алғашқы белгілер пайда болғаннан кейін 30 күн ішінде басқаларға жұқтыруы мүмкін.
Облыстың бас дәрігері көкжетел көп жылдан бері облысымызда тіркелмегенін атап өтті. Дәрігерлер қазір індеттің кең тараған себебі ата-аналардың вакцинациядан бас тартуымен байланыстырады. Көкжетелмен сырқаттанудың өсуі жоспарлы вакцинациялауды өткізіп алу және вакцинациялаудан бас тарту себебінің ұжымдық иммунитеттің төмендеуіне байланысты. Вакцинация жүргізілетін жұқпалы ауруларын алдын алу мақсатында ата-аналарға балаларында екпелердің болуына назар аударуды ұсынамыз. Вакцинация болмаған жағдайда тіркелген жер бойынша медициналық ұйымнан вакцинация алу қажет. Балаларға көкжөтелге қарсы вакцина 2, 3, 4, 18 айында жасалады және 6 жаста ревакцинация жасалады. Көкжөтелдің қоздырғышы жөтелу, түшкіру және науқас сөйлескен кезде таралады. Ол өкпенің қабынуы, мидың зақымдануы сияқты асқынулармен қауіпті. Қатты жөтелу кезінде науқастың беті қызарады, көгереді, мұрнынан немесе көзге қан кетуі мүмкін. Жөтел кейде құсуға келеді. Бұл аурудың алдын алу үшін көкжөтелге қарсы вакцинация алған абзал, дейді мамандар. Қалдықтармен күрес бойынша қабылданған шаралар тиісті нәтиже бермей жатыр. Сенат депутаты Зәкіржан Кузиев қоқыс мәселесі тақырыбын көтерді. Айтуынша, елімізде жыл сайын шамамен 4,5 миллион тонна коммуналды қалдық пайда болады екен. Былтыр елімізде 5,5 мыңнан астам заңсыз полигон бар екен анықталған. Зәкіржан Қызиевтің ақпаратына сәйкес, 18-20% қалдықтың орнына 5-6% ғана сұрыпталады. Қалғаны полигонға жіберіледі екен. Так, утилизация опасных и медицинских отходов, технологии, используемые при утилизации, не соответствует нормативам. Қауіпті қоқыстар мен медициналық қалдықтарды қайта өңдеу кезіндегі технология стандартта сай емес. Дегенмен бұл ретте мемлекет тарапынан үлкен бюджет игеріліп жатыр. Сонымен қатар экология кодексіндегі соңғы өзгеріске сәйкес құрылыс қоқыстарын полигондарға көмуге тыйым салынған. Осыған байланысты олар елді мекендерге жақын жердегі рұқсат етілмеген қоқыс үйінділеріне тастап кетеді. Депутат салыстырмалы түрде Еуропа елдерінің тәжірибесін ұсынды. Олардағы негізгі мақсат пен принцип қалдықтарды азайту, яғни оларды өңдеп, қайта пайдаға жарату. Осы орайда Германия елі 2030 жылға қарай бірқатар шара қабылдамақ екен. Полигоннан бас тартып, қоқысты қайта өңдеуді басты назарға алмақ. Бізге де осы сынды өзгеріс енгізу керек, дейді сенатор. Цифры, к сожалению, зачастую нарисованы на бумаге. Өкінішке қарай, сандық статистика тек қағазда ғана. Экология министрлігі мен жергілікті әкімдіктерге бюджеттен бөлінетін миллиардтаған сомаға қалдықтарды қайта өңдейтін зауыт салудан көрі 20 гектар орын алатын қоқыс полигондарын жасау тиімдірек. Ал зауыт 5 есе аз аумақталар еді. Еліміз, жеріміз кең болған соң жерді ұтымды пайдалану мәселесін сезінбейді. Бізге 5 жыл сайын жерді қазып, қоқысты көму оңтайлы болып отыр. Сенат депутаты миллиардтаған теңгеге салынған қоқыс өңдеу зауыттары толыққанды жұмыс істемейтінін атап өтті. Ақтөбе мен Семейде қыруар қаржыға салынған екі жаңа зауыттың да жұмысы тоқтап тұрғанын айтты. Жанай Біржанқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында былтырғы жылы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан екі адам ажал құшқан. Соңғы 9 айда мыңнан астам қылмыстық іс қозғалған. Осыған байланысты өңіріміздегі отбасын қолдау орталығында әйелдер мен балаларға қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу тақырыбында семинар кеңес өтті. Облысымызда отбасына көмек көрсетудің бірыңғай орталығы бар. Мұнда жыл басынан бері 100-ден астам әйел көмек сұрап келген. Семинарда қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөніндегі сервистік модель жобалары талқыланды. Аталмыш тренингтің мақсаты учаскелік полициялар мен отбасын қолдау орталығы бірлесе отырып, зардап шеккен кезде әйелдерге қандай көмек көрсетілетінін түсіндіру, қолдау болып табылады. Ең басты мақсаты жаңағы өздерінің түн қандай кезде қандай әйелдер зардап шеккен кезде қандай көмек орталықтан алуға болатындығын сондайды ұсыну. Екіншіден мынау көбіне полиция учаскелік инспекторлары түндегі рейдтер жүргенде отбасылық тұрмыстық саласындағы жанжал болған кезде жаңағы әйелдердің үйлерінен қуып шығып ататын жағдайлар да болып атады. Сол кезде жаңағы осы отбасы қолдау орталығымен бірлесе отырып, жаңағы жәбірленші болған әйелдерге көмек көрсету ұсыныс беріледі. Қарағанды облысында соңғы 5 жылда тұрмыстық зорлық-зомбылық 15-20%-ға төмендеген. Дегенмен былтырғы жылы екі адам осы жағдайда көз жұмды. Өткен жылы, мысалы, бізде ауыр қылмыстар болды әйелдерге қатысты. Екі өлім фактісі, мысалы, біреу Абай қаласында, екіншісі Бұқар жауалданында. Олардың барлығы
вот пас қатынасарда болған, біреуге Бұқаржыдағы бұрынға елін жолдасы почтаға куәлігін алуға келгенде айырысу туралы сол кезде сол факт орын алды. Тұрмыстық зорлық-зомбылық бір рет жасалғасын қайталана береді. Себебі әйелдің кешіруі салдарынан құқық бұзушының жауапқа тартылмауы, туыстардан ұялбарызданбауы, бұны барлығы ауыр қылмысқа кеп соқтырады. Сондықтан дер кезінде хабарласып, жағдайдың алдын алу керек дейді мамандар. Сонымен қатар семинар-тренингте бизнеске қалай кірісуге болады, бала тәрбиесіне қатысты ақыл-кеңестер де сөз болды. Еркен Ажымашева, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалы Қазақстан халқына қайырымдылық қоры өңірдегі 800 балаға алдағы жазғы лагерге баруға демеушілік жасады. Бұл жолдама ауыл мектептерінің 5 пен 8-ші сынып аралығындағы үздік оқитын және түрлі байқаулардың женімпаздарына беріледі. Елімізде 15-ші наурыз қайырымдылық күні болып белгіленген. Атаулы күнге орай Ботағара кенті оқушыларына арналған сертификаттар салтанатты түрде тапсырылды. Султан Махмұт Орайлыров атындағы Тірек мектебі жаздық жолдама 2024 қайырымдылық жобасы бойынша 8 жолдама табыс етіледі. Ереке құтты болсын. Бұқаржау ауданы Ботақара кентінің әкімі Асқар Отыншиев мектеп директорларына оқушылардың лагерлерде демалу сертификатын табыстады. Іс-шара аясында Сұлтан Махмұт Орайлыров атындағы мектептің 8 оқушысы қордың демеушілігімен лагерге баратын болды. Жалпы бізде ауданымызда осындай іс-шаралар жүріп жатады. Жалпы мынау Қазақстан халқы қоғамдық қоры осындай көмек жасап отыр. Ал жергілікті жаңағы білім бөлімдерінің жазда көптеген лагерьларға жолдама беріледі. Бірінші рет емес, бірнеше балаларымыз жазда демалып келіп отыр. Енді осы Наурыз мерекесінің аясында қайырымдылық іс-шарасында осындай жергілікті әкімдер көмек жасап отқанымызға өте қуаныштымыз. Көп рахмет айтамыз. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен Наурыз мейрамын атап өту тұжырымдамасы бекітілген. Сол тұжырымдамаға сай 15-ші Наурыз қайырымдылық күні болып бекітілді. Атаулы күнге орай өңірде Қазақстан халқына қоғамдық қордың жаздық жолдама 2024 қайырымдылық жобасы ұйымдастырылды. Осы қордың қолдауымен Бұқаржы ауданында 42 мектептен 180 оқушы жазғы лагерьлерде 10 күн демалады. Бұл жобаға ауданымыздың үздік оқушылары, сонымен қатар мектептің қоғамдық және мәдени өмірінде белсенділік танытқан оқушылар қатысуда. Яғни бұған дейін бұл жоба аясында 2023 жылы ауданымыздан 100 оқушыға жолдама табысталып, оның ішінде 50 оқушы Астана қаласында айналайын жазғы сауықтыру лагерінде демалып келсе, қалған 50 оқушы Қарағанды қаласында салют жазғы сауықтыру лагерінде демалып келді. Қазақстан халқына қайырымдылық қорының жобасынан бөлек Бұқаржы ауданында жергілікті бюджет есебінен балалар қала сыртындағы жазғы демалыс орындарында демалады. Онда негізінен әлеуметтік топтағы балаларға басымдық беріледі. Сонымен қатар оқушылар үшін мектепішілік лагерлер мен қосымша білім беру ұйымдарында жазғы уақытты тиімді өткізу іс-шаралары ұйымдастырылады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Танымал педагог Құралбай Несіпбекұлы Менлібаевтың өмірден озғанына бір жыл толды. Тұлға ғұмырының 45 жылын білім саласына арнаған. Қазақстан педагогика ғылымдары академиясының академигі еңбек жолын қарапайым ұстаздықтан бастап ректор лауазымына дейін жеткен. Құралбай Несіпбекұлы отандық және шетелдік ғалымдар арасында беделі жоғары, жастардың ғылыми зерттеу жұмыстарын белсенді түрде ынталандырып, студенттерді жоғары нәтижелерге қол жеткізуге үнемі баулып отырған. Сол уақыттарда академиктің көптеген шәкірттері Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің мақтау қағаздарымен және дипломдарымен марапатталған. Менлібаев 90-нан астам авторлық ғылыми еңбектердің авторы. Айта кетейік, марқұмның жылдық асы 16 наурыз күні сағат 18:00-де Қарағанды қаласындағы университет кафесінде өтеді. Су спорты түріне Нью-Кларк Ситиде, яғни Филиппинде 11-ші Азия чемпионаты өтті. Онда 45 ел спортшылары қатысты. Олардың қатарында қазақстандықтар да бар. Ал өңіріміздің тәлімгерлері жүлделі орындармен елге оралып құрмет көрсетілді. Жеңімпаздарға Қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының атынан марапаттар табысталды. Спортшыларды құттықтау рәсіміне Наталья Сухорукова қатысты. Чемпионаттың үздік жүлдегерлерінің бірі Ксения Игнатова. Ол 7 жасынан бастап осы салада. Елге 4 алтын, 1 күміс медаль әкеліп, 2 Азия рекордын орнатқан.
Ерен еңбегіне орай облыс әкімінің сыйлығына ие болды. Без выходных, можно сказать. Біз жаңа жылдан кейінгі бір аптан ішінде демалсыз дайындалып үлгердік. Күнделікті дайындық пен жұмыс процесіне кіріп, әлем чемпионатынан бастадық. Содан кейін бірден Филиппинаға ұшып келдік. Сонымен қатар жігіттер құрамасы да марапатсыз оралмады. Су полосы спорт түрінен жасар командасында қарағандылық Таймир Грибов пен Владимир Юртаев ел намысын қорғаған. Спортшылар қола жүлде егерлері атанды. Жеңімпаздар әрі қарайда биік белестерді бағындырып, еліміздің көк туын желбіретеміз деген ниетте. Дальнейший план это закрепиться сборному. Алдағы жоспар ұлттық құрамаға ену. Бір орында тоқтап қалмай, әрі қарай жақсы нәтижеге жету үшін өзімізді дамыту. Біздің жоспарымызда Аргентинада өтетін әлем чемпионаты бар. Оған да жеткілікті дайындықпен барып, жүлделі орындар иеленгіміз келеді. Ендігі мақсат осы. Жігіттер Қытай құрамасын 7-4 есеппен ұтқан. Сондай-ақ марапаттауға әртістік жүзу бойынша кішкентай спортшылар да қатысты. Ел намысын абыроймен қорғаған жүзгіштер өңіріміздің мақтанышы дейді ұйымдастырушылар. Жанель Біржанқызы, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көкшетауда 1-ші жартылай финалда жерлестеріміз жеңіліс тапты. Арлан ұжымына қарсы өткен ойында Сарыарқа хоккей клубы 2-0 есебімен ұтылып қалды. Плей-офф кезеңдегі алғашқы кездесу жайлы толығырақ әріптесім Әсем Ниязова тарқатады. Ел чемпионатын бірінші орынмен аяқтаған көкшетаулықтар арқа спортшыларына қарсы ойында аса сақтықпен бастады. Бірінші кезең тартысқа толы болса да есеп ашылмады. Көрермендер тек екінші ойын бөлігінің қақ ортасында ғана соғылған шайбаға куә болды. 32 минутта Арлан ұжымы кеншілерден айласын асырып, бірінші болып, табылдағы көрсеткішті өзгертті. Ал Сарыарқа командасы есе қайтаруға қанша тырысса да, есе айырмашылығы өзгермеді. Тартысқа толы үшінші кезеңде де жерлестеріміз шабуылды тоқтатпады. Өкінішке қарай бәрі сәтсіз болды. Алайда Арлан клубының осы ойында бағы мен бабы қатар келді. Себебі шешуші сәтте айдын иелері есепті 2-0-ге жеткізді. Осылайша олар арқа жігіттерінің жеңіске деген үмітін бір жола үзді. Обидно проиграли, в целом наши бались. Өкінішке қарай жеңісті қолдан жіберіп алдық. Ойын барысында қателіктер көп болды. Соны қарсыластарымыз ұтымды пайдаланды. Бірақ мұнымен тоқтап қалмаймыз. Қателіктермен жұмыс жасап келесі ойындарға жақсы дайындықпен келетінімізге сенімдімін. Қос ұжым арасындағы келесі кездесу 15 наурызға жоспарланған. Ал арқа жеріндегі ойын 19 және 20 наурызда өтеді. Әсем Ниязова, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.